Оңтүстік Корея өз инвесторлары мен Қазақстанды кәсіпкерлерді біріктіретін ортақ алаң құруды ұсынып отыр. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымы Азия және Тынық мұхит елдеріне арналған экономикалық және әлеуметтік комиссиясының ұйымдастыруымен Сеулде өткен семинарда айтылды. Келелі кеңеске Қазақстан ұлттық экономика министрлігі, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, Даму қоры және Оңтүстік Кореядағы елшілігіміздің өкілдері қатысты. Жиында Таңғы самал елінің өкілдері қазақстандық шағын және орта бизнес компаниялары туралы толыққанды мәліметтер жазылатын арнайы сайт жасауды ұсынды. Ұлттық экономика министрлігі кәсіпкерлікті дамыту департаментінің директоры Ғалия Жолдыбаеваның айтуынша, бұл орынды ұсыныс қаралады, өйткені оның еліміздің экспортқа бағдарланған компаниялар үшін пайдасы мол. Әрине осындай B2B дейміз қой бағана, бизнестің өзіме осындай басқа мемлекеттің бизнесменен өзара қарым-қатынас жасау үшін осындай коммуникациялар керек міндетті түрде. Сондықтан мына кәсіпкерлердің қалай жұмыс жасап жатқанын, қандай кәсіпкер екенін, қай салада жұмыс жасап жатқанын, соның бәрін біліп отыратын осындай коммуникациялық платформалар болғаны дұрыс.